Жеке сөйлемдер мен мәтінді бір-бірінен ажырату. Мәтіннің тақырыбы және ондағы негізгі ойды анықтау. Балалар алма бағын аралады. Көктемде құстар туған мекеніне оралады. Нұрасыл әжесіне көмектеседі. Табиғатты қорғау біздің парызымыз. Бұл сөйлемдер. Сөйлемдердің мағынасы әртүрлі. Олар мағына жағынан бір-бірімен байланыспайды. Сәкен 2-ші сыныпта оқиды. Ол үлгілі оқушы. Сабағын өте жақсы оқиды. Тәртібі өте жақсы. Сәкеннің атасы мен әжесі бар. Оларды ол сыйлайды, үнемі көмектесіп жүреді. Оның достары да көп. Достарымен де тату. Бәрі әдептілігі үшін Сәкенді жақсы көреді. Бұл мәтін. Мәтін мағына жағынан байланысқан бірнеше сөйлемдерден құралады. Бұл мәтінде Сәкеннің бойындағы жақсы қасиеттері туралы айтылады. Сондықтан бұл мәтінге жатады. Оған әдепті бала деген тақырыпты қоюға болады. Мәтіндегі негізгі ой Сәкеннің әдептілігі.